Жамбыл облысының Мерка ауданы аумағындағы Сазбұлақ тау шатқалында тағы да өрт шықты. Естеріңізге сала кетейік, өткен тамыз айының басында осында алапат өрт басталып, мыңға тарта адам, 200-ден асатын техника, 2 тікұшақты жұмылдырып жүріп, аптаға жоқ уақытта өртті әрең сөндіріп алған болатын. Тілсіз жауды тізгіндеймін деп жүріп, 3 адам қайтыс болды. Одан бері де тағы да бірнеше жерден мемлекеттік орман қорының ішіндегі аумағы 20-30 гектар болатын шатқалдың бөлігі қызыл жалынға оранды. Бүгінгі дейін жалпы 3000 гектарға жуық аумақ өртеніп кетті. Қазір тау шатқалындағы құрғақ шөп адам бойымен бірдей және қалың екен. Әдетте осындай өртке тауға көтерілген аңшылар, малшылар себепкер болады. Бүгін Сазбұлақ шатқалында 10 гектардан асатын жер өртеніп жатыр. Оны өшіруге 130 адам мен 17 дана көлік жұмылдырылды. Департаменттің тарапынан әр частен шұғыл топтамалар жиналып, қазір таңда сөйтті жұмыс істеп жатыр. Онген заңға сәйкес жергілікті құрылымдар, әкімшіктерден құрылымдар шығып жатыр өшіруге. Ішкі істер органдарынан, әскери органдарын бәрін жұмылдырып, жұмыс атқарылып жатыр. Сонда